Бүгін Астанада ақын Серік Сейітманның «Қара шаңырақ» атты кітабының тұсаукесері өтті. Автордың бұл жинағында 90-нан астам лирикалық өлеңдер жинақталып, 1000 данамен жарыққа шықты. Айта кетейік, бүгінге дейін ақынның «Қазақтың қаны» атты еңбегі шыққан болатын. «Қара шаңырақ» соның мақсатты жалғасы іспеттес, дейді автор. «Қара шаңырақ» деген ұғымның өзі қазақ үшін киелі. Мысалға біздің өзіміздің жаңағы әулеттің қара шаңырағы бар. Соны жырлап келіп, жалпы мына Қазақстанды қара шаңыраққа теңеп, сол қара шаңырағымыздың жаңағы шаңырағын шайқалтып алмаудың амал үшін жазылған жырлар енген.